Халкаралык Алаш Әдеби Сыйлыгынын лауреаты Пернебай Дүйсенбин 13 казан күнү 80 жашка толот. Соган орай бүгүн Шохан Уалиханов атындагы облыстык китапканада Карлыгаш Көңүл Каламгер атты иш-чара өттү. Жыйында облусумузга белгилүү акын жазуучу журналисттер бас косуп, жазуучунун чыгармаларын талдады. Ал каламгер әдебиет әлеминдеги эстен кетпес ыстык эселиктер менен бөлүштү. Пернебай Дүйсенбин 1943 жылы 13 казанда Жамбыл облысы Сарысу ауданында дүниеге келген. Ол жасынан сурет салумен көпшілікке ерте танылған. Ең алғаш 1958 жылы қаламгердің салған суреттері Алматыдан шығатын газеттерде жарияланыпты. Пернебай Дүйсенбин қазақ әдебиетіндегі ерекше жазушылардың бірі. Оның ерекше болатыны ол көп жазушылар қалам тарта бермейтін тақырыптарға барған адам. Ол мектепте мұғалім болып, сонда жұмыс істей бастады, елге келіп. Содан да олар балаларға не қажет соны жазды. Ал оның басқалардан айырмашылығы сонда, ол көптеген шығармаларын қиялға құрды. Қиялға жайып оқиғаларында құрылды. Бұл бұрынғы ертегі қиял емес, бұл жаңа заманның қиялы болды. Ол жұмбақ жұлдыз, кішкентай генералдар, ән салыңшы әке, елгезек ертегілер елінде, тектінің тұяғы еді атты кітаптардың авторы. Одан бөлек сан түрлі тақырыптағы өлеңдері мен повесі көпшілікке жол тартқан. Бұл отырыста ол өзі де сөз алып, азды көп әңгімесімен бөлісті. Сонау 1978 жылдардан бастап осы шығармашылыққа ден қойған адаммын. Ең алғашқы үлкен повесім «Жұлдыздар неге жылайды» дейтін повес болды. Ол «Жалын» журналының бірінші нөмірінде 79 жылы басылды. Сонда бұл шығарма оқырмандар арасында да, жазушылар арасында да жаңадай үлкен не пікір туғызды да, мақтаулы мақалалар жарияланды. Оны былай деп бағалады: соңғы жылдардағы қазақ әдебиетіндегі лирикалық жанрдағы жазылған ең сәтті туынды деп бағаланды. Ал енді ұрпағымыз аман болсын, жақсылықта, жақсылығы мол болсын, өз ұлтанын, өзінің ұлтын, өзінің тілін, өзінің ата-анасын, өзінің жаңағы туған елін сүйетін азаматтар болуына шын жүректен тілектеспін. Пернебай Дүйсенбин халықаралық Дарабу сыйлығының гран-при иегері және әдеби республикалық конкурстардың 8 дүркін лауреаты. Жазушының шығармашылығын насихаттау, келер ұрпаққа үлгі ету ортақ игілік. Жансая Жанболатқызы, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат.